Бұл жай мектеп емес, бұл жолы болашаққа жол ашатын мектеп. Мұнда білім тек кітаппен шектелмейді, қабырғалардың өзі сөйлеп тұрғандай әсер қалдырады. Кеңістіктің әр бұрышы – шабыт ортасы, мектептің іші – баланың екінші ұстазы. Кабинеттер жарық, тыныш, түстер көзге жайлы. Мұның бәрі баланың еркін ойлап, жеңіл бейімделуіне ықпал етеді. STEM зертханалары, интерактивті тақталар – бәрі баланың еркін ойлап, өз идеясын жетілдіруге ықпал етеді. Осындай мектепте әр оқушы өзін еркін сезінеді, себебі бұл мектеп қатал тәртіпте емес, баланың тұлға болып қалыптасуына мүмкіндік береді. Бұл әр баланың болашағына қаланған берік іргетас.